Жаңа кәсіпорындар мен бірегей зауыттар. Әр өңірдің өндірістік қабілеті. Бүгін елімізде жалпыұлттық телекөпір өтеді. Қазірдің өзінде тәуелсіздік сарайына ағылушылардың қарасы қалың. Еліміз үшін тарихи маңыз бар оқиғаны арнамыздың тілшілері де жіті қадағалауда. Дәл қазір әріптесім Елдар Бақпаев тікелей эфирде телекөпірдің мән-маңыз жайлы баяндайды. Қазақстанды жаңа индустрияландыру 2015 жыл қорытындысы. Бұл бір сәттен кейін өтетін бүгінгі телекөпірдің тақырыбы. Демек, индустрияландыру бағдарламасы аясында атқарылып жатқан істер сараланып, болашақ бағыт-бағдар айқындалады. Елбасы дәстүр бойынша еліміздің әр өңірімен тікелей байланысқа шығып, дағдарыс деңгейін күрделі кезеңде жүзеге асырылып жатқан ілкімді істердің барысын бағамдайтын болады. Нұрлы жол бағдарламасы аясында тың технологияларға басымдық беріліп, арнайы экономикалық аймақтардың ахуалы пысықталады. Ресми деректерге сүйенсек, ағымдағы жылы сомасы 800 миллиард теңгені құрайтын 120 жоба жүзеге асқан. Атап өтерлігі, тартылған қаржының 90% жеке инвестиция екен. Сол себепті де шағын және орта бизнесті дамыту арқылы жаңа жұмыс орындарын ашып, халықты сапалы азық-түлікпен қамтамасыз ету тапсырмасына басымдық берілгені баршаға белгілі. Ал дәл қазір мұнда алтын сапа иегерлері марапатталуда. Бүгінгі жалпыұлттық телекөпір барысында баламасы жоқ кәсіпорындар мен зауыттардың күре тамырына қан жүгірмек. Заманауи технологиялармен жабдықталған зауыттар кәсіптен нәсіп таба отыра жаңа мүмкіндіктерге жол ашпақ. Оған бірер сәттен кейін куә болатын боламыз. Әзірге бізге белгілісі 2015 жылдың қорытындысы аясында өткізілген телекөпір барысында нұрлы жол және индустрияландыру бағдарламасы аясында 15 нысан ашылуы. Біздің әзірге айтарымыз осы. Ғалым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Елдар Бақпаев болатын.